Желіде Қайрат Нұртастың кезекті бір видеосы қызу талқыға түсіп, халық шулап жатқанда, әрине, болып, әншінің бейтаныс қалыңдықпен түскен бейнежазбасын көрген жұрт Қайрат үйленіп жатыр ма, келіншегі кім екен деп сан түрлі әңгіме қозғап үлгерді. Әдеттегідей, кейбіреулер хайп үшін түрлі монтаж жасап, видеоға музыка қойып, елді дүрліктірген. Осы тұста Айдарбекова шыдамай: «Қоя салыңдаршы. Ол жай ғана жарнамалық түсірілім. Той көйлегін көрсету үшін шақырған. Ол әйелдің отбасы, күйеуі, балалары бар. Үйленіп жатқандай шулап не керек? Не болса соны жаза бермеңдер», – деп ашуға мінді. Гүлзира ханым бұрыннан ақ баласының абыройына, отбасылық беделіне қатаң қарайтын адам. Сондықтан әр жалған әңгімеге, әсіресе ұлына қатысты өсекке бей-жай қарай алмайды.